Сәлем достар, бүгін «Остров шытырман» оқиғалы киносының қысқаша мазмұнын тамашалайсыздар. Сюжеті күтпеген оқиғаларға толы бұл фильмнің соңы сіздерді таңғалдыратыны анық. Каналымызға жазылып, қазақ тіліндегі контентті дамытуға өз үлесіңді қос. Бұл бізге шабыт сыйлап, видеолардың көбірек шығуына көмектеседі. Ал кеттік. Жер бетінде барлық тіршілікті жойып, адамзат баласы қырылған апаттан кейін тірі қалған адамдар арнайы жабық жерде өмір сүреді. Әр адамды қызметкерлер камералар және құрылғылар арқылы бақылап отырады. Олардың әрқайсында белгіленген диеті және қолдарында білезіктері бар. Ерлер мен әйелдер бөлек тұрады және барлығы ақ киім киіп жүреді. Бұл жерде агрессияға, жыныстық қатынасқа, ішімдікке тыйым салынған. Күн сайын лотерея ойнатылады. Онда жеңіске жеткен адам өмір сүруге қолайлы, табиғаты ластанбаған бір аралға барып тұрады. Жеңімпазды барлығы құттықтап, оның орнында болуды армандайды. Араларында ешқайсысы неге өмірлері осылайша өтетінін, шектеулердің барлығы не үшін қажет, қызметкерлер олардың денсаулығына неге соншалықты жақсы қарайды деп ойланбайды да. Тек Линкольн 6 эканы ғана сол туралы ойлар мазалайды. Оның бұл жерде тұрғанына 3 жыл болды. Содан бері оны түсініксіз түстер көп мазалайды. Реновация деген жазуы бар заманауи яхтада келе жатқаны түсіне жиі кіреді. Және де өзіне белгіленген диета оған қатты ұнамайды. Бірақ оның Джордан 2 дельта құрбысы тамақтану мәселесінде оған көмектесіп жүреді. Олар бір-біріне деген бір тартылысты сезінеді, бірақ жақындасуға тыйым салынған. Бір күні Линкольнді осы кешеннің директоры доктор Меркқа шақырады. Докторды Линкольннің көңіл-күйі алаңдатады. Ол осы жердегі ережелермен келіспейтінін, диета ұстанғысы келмейтінін айтып, көптеген сұрақ қояды, және де түсіне кіретін яхтаның суретін салып береді. Кешеннің басқа тұрғындары аралға кететін сәтті күтіп жүрсе, Линкольнға одан бөлек бірдеңе керек. Доктор оның апатта тірі қалғаны үлкен бақыт екеніне сендіргісі келіп, жуық арада жұмақ аралға барасың деп қызықтырады. Линкольн болса, доктордың өзі аралға бара ма? Соны білгісі келеді. Бірақ ол бұл объекттің дұрыс жұмыс істеу үшін жауапты тұлға болғандықтан оны тастап кете алмайтынын, басқа қызметкерлер мен күзетшілер де лотерея ұтысына қатыса алмайтынын айтады. Ал жаман түстері туралы ештеңе айта алмайды да, миын көзі арқылы кіргізілетін кішкентай роботтар көмегімен сканерлеуді ұсынады. Күндер өте береді. Кешеннің тұрғындары әрқайсысы өз жұмыстарын орындауда. Линкольн жұмыс істейтін секторда белгісіз бір препараттарды құйып отырады. Олар түтікшілер арқылы тамаққа қосылады. Джон атты досына өзінің күдіктеніп жүргенін айтады. Бірақ досы оған мән бермейді. Оның ойы тек лотерея ұтысының алгоритмін табу үшін кесте жасау және өзінің жеңу мүмкіндігін санауда. Осы кезде олардың бөлмелеріне жаңадан бір кісіні әкеледі. Бірақ ол өзін есі жоқ бала сияқты ұстайды, оған барлығы күледі. Тура осы кезде әйелдер бөлмесінде айы күні толып жүрген қыздың толғағы басталады. Бұл оған бәрі армандаған аралға сәбиімен бірге кезексіз баруға мүмкіндік береді. Дегенмен, шын мәнінде бәрі басқаша. Кешеннің бір үлкен бөлмесінде суға толы капсулалар орналасқан. Олардың ішінде денелері дамудың түрлі кезеңіндегі, түрлі жастағы және әртүрлі жынысты адамдар жатыр. Олардың арасында балалар ғана жоқ. Бұлардың өздері үлкен эмбриондар кейпінде. Уақыты келген кезде олардың кіндіктерін кесіп, капсуладан алып шығады. Қызметкерлер бұларды бұйым деп атайды да, капсуладан шығарғаннан кейін қолдарына иін салады. Өз секторында Линкольн бұрын соңды көрмеген кәдімгі инелікті ұстап алады. Жер бетінде тіршілік атаулының барлығы жойылса, онда бұл жәндік қайдан шықты? Линкольн ережелермен тыйым салынған болса да, көршілес сектордағы досы механик Маккартқа келіп компьютерін жөндеуді сұрайды. Линкольн инелік туралы айтып бергеннен кейін досы оған суреті бар сіріңке қорабын сыйлайды. Қолына түскен белгісіз басқа әлемнің тағы бір құпия заты оны ерекше толғандырады. Линкольннің құрбысы Джордан кезекті ұтыс ойынның жеңімпазы аталады. Оның қуанышында шек жоқ.
ал Линкольн керісінше алаңдаулы. Доктор Меррикқа барғанда құрбысының медкартасын үстел үстінде көргені есіне түседі. Бұл жерде бір гәп барын сезген ол бәрінен тығылып жабық тұрған секторға барады. Жәндікті жіберген кезде оның өлмегенін және ұшып бара жатқанын көргенде соңынан ереді. Капсулалар тұрған жерден өтіп жоғары қарай апаратын бір құпия жолды тауып ауруханаға келеді. Ол дәрігердің киімін киіп масқара дүниелердің куәгері болады. Джорданның 2 қабат құрбысын босанғаннан кейін укол салып өлтіреді, ал жаңа туған баланы қайтыс болған қыздан айнымайтын бір қызға береді. Сонымен қатар Линкольн ота жасайтын бөлмеден қашып шыққан еркекті күзеттің ұстап алғанын көреді. Ал оны жақында ғана барлық экраннан лотереяны жеңген адам ретінде көрсеткен болатын. Линкольн есінен танып құлап қала жаздайды. Бірақ осы кезде күзетшіге тап болады. Күзетші оған көмектесіп жіберіп, онша мән бермейді. Ол кешенге қайтып келіп, әйелдердің секторында Джорданға ескерту үшін жүгіреді. Доктор Меррик оның жоқ боп кеткенін байқап, ауруханадағы бейне бақылау арқылы оның дәрігер киімімен жүргенін байқайды да, оны тауып алып өлтіруді бұйырады. Линкольн жұқтырылған деп биологиялық дабыл қағылады. Линкольн әйелдер секторына кіріп келіп, оның сөзінен дым түсінбеген Джорданға бірге қашып кетуді ұсынады. Күзеттен қашқан жұп кешеннің барлық секторлары арқылы жүгіріп сыртқа шығады. Ғимараттың айналасында олар шөл даланы көреді, және де кешеннің терезелерінен көрген ауру жұқтырылғанның ешбір белгілерін байқамайды. Оларға айтылғанның барлығы өтірік екенін түсінеді. Меррик қашқындарды ұстап алу үшін өз агенттерін жібереді. Олардың арасында Дельта отрядының бұрынғы опері және қорғаныс министрлігінің өкілі Альберт Лоурент бар. Министрлік бұл жобаға қыруар ақша жұмсады. Меррикқа жоба туралы өзінің қызметі туралы айтып беруге тура келеді. Өзінің Агнат атты органикалық матрицаны ойлап тапқанын, оның арқасында балалық шақ кезеңінен аттап өтуге мүмкіндік туындап, осының нәтижесінде бұйымдар тапсырыс бергендердің жасына тура келетінін айтты. 12 айдан кейін бұйым пайдалануға дайын. Клон бала туып бере алады, кез келген органды ауыстыруға донор бола алады. Өйткені генетикалық тұрғыдан оның органдары оригиналға 100% сәйкес келеді. Моральдық этикалық сұрақтар туындамас үшін тапсырыс берушілерге клондар вегетативті түрде есін білмей, ештеңе сезбейді, ауру, қайғыру дегенді білмейді, сондықтан оларды адам санауға болмайды деп айтылады. Бірақ санасы жоқ клондарды өсірген 1-2 жылдың ішінде бұндай бұйымдардың органдары жарамсыз екені анықталды. Сол себепті клондарға қоршаған ортаның ластануы сонша сыртта өмір сүруге келмейді деген аңызды ойлап тауып, оларды жер астындағы ескі әскери бункерге орналастырды. Олар өздерін әйелмін немесе еркекпін деп ойламайды. Ойлау қабілеттері 15 жастағы жасөспірім деңгейінде. Доктор Меррик тапсырыс берушілердің бірі Сара Джордан жол апатына ұшырап органдарды ауыстыруды қажет ететіні, ал оның клоны Джордан 2 Дельта Линкольн 6 Экамен бірге қашып кеткенін айтады. Өз командасымен бірге Лоурент тікұшақтармен айналаның бәрін шолып шығады, бірақ ешкімді таба алмайды. Линкольн мен Джордан белгісіз бағытта жүгіреді. Күтпеген жерде оларға Лоурент адамдары бас салады. Екеуі бір қораға тығылады. Джордан киллердің біреуін пневматикалық балғамен қолынан есікке шегелеп тастайды да қашып кетеді. Линкольн жол бойында досы берген сіріңке қорабындағы таныс суретті көреді. Олар сол жерге келіп, Маккорд механикті іздейді. Джордан алғаш рет ішімдік дәмін татып көріп жатқан кезде, Линкольн досын тауып алып бәрін түсіндіруді талап етеді. Мак қашқындарды үйіне әкеліп, мән-жайдың барлығын айтып береді. Ешқандай апат болған жоқ. Бұл кешен тұрғындарын ұстап қалу үшін шығарылған аңыз. Ал бұлар агнаттар, өз демеушілерін сақтық үшін жасалған клондары. Ал лотереяның жеңімпазы болу тек тапсырыс берушіге органдарды ауыстыру қажет болғанын білдіреді. Әр агнаттың миына өтірік естеліктер салынған. Небәрі 12 сюжет қана. Линкольн болса Эко маркасының жаңа моделі. Ол өз демеушісінің естеліктерін көреді, және де демеушінің қолынан келетін түрлі дағдыларға ие болады. Меррик
директорлар кеңесінің мүшесі және клондарды жасау бағдарламасының әзірлеушісі. агнаттар өз демеушілеріне жетсе, Мерактың проблемалары көбейеді, өйткені ол көптеген заңдарды бұзып жатыр. Маккорд қашқындарға жаңа киім беріп, өз демеушілерін қалай табуға болатынын айтып, Лос-Анджелеске дейін билеттер сатып алады да, ешкімге сенбеңдер деп ескертеді. Вокзалда олар өмірлерінде алғаш рет балаларды көріп қатты таңғалады. Бірақ осы кезде Линкольн ішіне салынған микросенсорлар арқылы тауып алған киллерлер алдарынан келеді. Маккорд қашыңдар деп айқайлаған соң оны өлтіреді. Ал Дельта мен Эко пойызға отырып үлгереді. Қалаға келген соң олар ақпараттық автоматтың көмегімен өз демеушілерін тауып алады. Модель Сара Джордан және конструктор-дизайнер Том Линкольн мекен-жайларын қарап алады. Джордан Сараның үйіне звондайды. Тұтқаны оның кішкентай баласы көтеріп, оны өзінің анасы деп ойлап қалады. Маккордтың өліміне байланысты қашқындарды іздеуге енді полиция да кіріседі. Альберт өз адамдарымен келген кезде абыр-сабыр басталады. Өйткені клондар полиция қолына түспеуі керек. Осыны пайдаланған екеуі тағы да қашып кетеді. Оқ атып соңдарынан қуғандарға қарамастан, екеуі магнитті мотоцикл айдап әкетеді. Тура осы кезде Мерак кешендегі Линкольннің танысын тергей бастайды. Ол да досы сияқты әртүрлі мәселелер туралы ойланатынын, досының инелік ұстап алғанын айтып береді де, жер бетінің ластануымен лотерея ұтысы туралы өзінің күмәнданатынын айтады. Мерак оны өлтіріп тастайды. Осы серияда шығарылған бұйымдардың тізімін жасауға бұйрық береді. Осы кезде қашқындар Том Линкольн үйіне келеді. Көзін сканерлегеннен кейін оның үйіне кіреді. Том Линкольнға шабуыл жасайды, бірақ өзінен айнымайтын адамды көргенде тоқтап қалады. Линкольн дизайнерге бар шындықты айтып, оның қатты ауыратынын біледі. Том екі қашқынның қолындағы білезікті шешеді. Линкольн болса өз түсінде жиі көретін реновация яхтасының моделін көреді. Линкольн мен Джордан шындықты ашып журналистерге хабарлау үшін Томнан көмек сұрайды. Бірақ оның жоспары басқа. Институтқа звондап, өзінің сақтық үшін жасалған клонымен кездескенін хабарлайды. Олар дереу арнайы топ жібереміз деп жауап береді. Джордан сенімсіздік танытып үйде қалады, ал Том мен Линкольн машинамен жаңалықтар студиясына бара жатады. Бір кезде машинаны кілт тоқтатып, Том Экоға қару көздейді. Бұдан кейін Лоурент жоқ жерден пайда болады. Эко күресе бастайды, нәтижесінде жол апаты болады. Лоурент пистолетін алып шығады. Қайсысы клон, қайсысы шынайы Том екенін, қайсысын атамын деп кідіріп қалады. Линкольн білдіртпей өзінің білезігін Томға кигізіп жібереді. Лоурент оны клон деп өлтіріп тастайды. Енді Линкольн алты Эко, Том Линкольн болады. Ол Томның үйіне қайтып келеді. Алғаш рет Джорданмен сүйіседі. Институтта бұйымдардың бірнешеуі бүлінгенін, болашақта олар бағынбайтынын анықтайды. Олардың барлығын утилизацияға жібереді. Институтқа келген Лоурент Меракқа болған жағдайды айтып береді. Доктордан модель Сараны енді құтқара алмаса да, Джорданды да өлтіру керек екенін біледі. Бұл жағдай Лоурентке өте ұнамайды. Осы кезде Мерак тумаған клондардың барлығын өлтіруді бұйырып, лотерея санын көбейтеді. Жеңімпаздардың арасында басты кейіпкеріміздің досы Джон 3 Экода бар. Джордан мен Линкольн достарын құтқару жоспарын жасайды. Джордан қайтыс болған Мактың карточкасымен балаларға көптеп балмұздақ алып береді. Осының арқасында Лоурент оны тез тауып алады. Линкольн демеушісі Том болып институтқа келеді. Болған жағдайды реттеп, бүлінген бұйым орнына басқа бұйым жасау үшін одан тағы да сканерлеу жүргізу керек. Кешенде Джорданды өлтіруге дайындалып жатады, бірақ алдын ала тығып қойған қарудың көмегімен қыз қашып құтылады. Томның денесін зерттеген дәрігерлер білезіктің басқа қолында тұрғанын байқап, клонның әлі тірі екенін түсінеді. Линкольн кешеннің айналасында компьютерлік графика көмегімен ластанған қоршаған ортаны көрсетеді. Голограммалар жасалатын бөлмеге келеді. Ал лотереяда жеңген агнаттарды бір бөлмеге кіргізіп, өртейін деп жатады. Меракты жек көріп кеткен Лоурент Джорданға клондарды босатуға көмектеседі. Осы кезде Линкольн жарылыс жасауға дайындалып жатады. Меракпен екеуі айқасады. Жеңген доктор Линкольнді өлтірмекші болады.
бірақ ол доктордың мойнына электрқарудан атады. Сол кезде жарылыс болады. Голограмма сөніп, агнаттар кешеннің сыртына шығады. Таң қалып айналаға қарай бастайды. Бәрі біткен соң Линкольн Джорданмен бірге түсіне жиі кірген реновация яхтасымен жаңа өмірге қарай кете береді. Шолу ұнаса комментарийге жазып лайк бас. Бүгінге осы. Сіздермен бірге болған кино тамашалайық.